туған ел, дүниенің қай қиырында жүрсем де, еш уақыт жадымнан өшпеген, санамда арайлап атқан таң болып, жанарымда жалқын от ойнатқан туған жер. Келдім өзіңе, таңда, туған ел деп оянып, кеште, туған жер деп сағынып. Туған жер, шолпан перзентіңді бауырыңа бас. Топырағыңның қызуы, жүрегіме гүл сезім жайқалтқан ауылым. Сенің бойыңдағы құдіретті бойына дарытып, барша әлемге шуақ қып шашып жүрген жандар қаншама. Осы өңірді бойлаған, қалың қазақтың қамын ойлаған, қаз дауысты Қазыбек бабамның, Қарқабат анамның әруағына сыйынып, талай бәйгеге түстік. Қасты Қарқабат ана, қазағымның ақ жүрек анасы, ақылгөй данасы. Бір рулы елді ғана емес, тұтас ұрпағын болашаққа бағыттаған, есімі ұранға айналған әз анам. Әр сапарымда, әр сахнаға шығарымда өзіңнен дәрмен күтпеген кезім болмаған. Мен өз өнерім арқылы қазақ анасының, қазақ әйелінің, қазақ аруының ұлы бейнесін барша әлемге жарқырата көрсеттім. Сол арқылы перзенттік парызымды адал атқарып, ел артқан сенімді ақтадым деп білемін. Бірде әкем, қызым, көкке қарашы, анау сан мыңдаған жұлдыздың арасында жарқырағаны, саған қарап тұрғаны, ол шолпан жұлдызы деген болатын. Ол тек таң алдында туады. Сен де таң жұлдызындай жарық бол, мейірімді де биік бол деп, есіміңді шолпан деп қойдық деген әкемдің сырлы сөздері әлі есімде. Жер жанатым, жұмақ мекенім, Қарқаралым, саған соңғы рет келгенімде, қаладан шыға бере көлікті тоқтатып қырға шығып ем. Саф таза ауаңды жұтқанда емреніп, жанарыма жас келіп, жүрегімде қимастық сезімі пайда болған еді. Дүниеде Қарқаралымның тұнық ауасына жететін ештеңе жоқ екен. Жер ана, о қасиетті Қарқаралым, заман тусын, әр күніңді думан дер, жайнай берсін, жүзін жаңбыр жуған бел, алашымды адастырмай ағарман, жұлдыздарым жарқырасын туған жер. Құлпырсыншы қырыңдағы қырмызың, ұмтылсыншы биіктерге ұл қызың, серпілсін түн таң алдында жарқырап, туады әлі жарқыраған жұлдызың.